Қостанайдағы кітапханалар кәсіби мамандарға зәру. Қазір жұмыс істейтіндердің орта жасы 50-ді еңсеріп қалған. Ал жастар бұл салаға келгісі жоқ. Оның негізгі себебін олар еңбекақының және тәжірибенің аздығымен түсіндіреді. Рагүл Әмірханова қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі. 8 жылдан бері кітапханашы болып істейді. Қазір кітап пен оқырманның арасын байланыстыру терең білім, ізденісті, креативті шешімді қажет етеді дейді. Біз әртүрлі проекттермен, әртүрлі клубтармен жұмыс жасаймыз, әлеуметтік желілерде көп отырамыз. Бұрынғы кезбен қазіргі кез салыстырғанда жұмыстың түрлерінде көп өзгерістер бар. Бізге жастар келетін болса, жақсы олар еді. Біз жастармен жұмыс жасасақ, жұмысымыз одан да әрі алға басатын еді деген ойдамын. Облыс орталығындағы кітапханаларда 50-ден астам адам жұмыс істейді. Солардың бір қатарының кәсіби білімі жоқ. Тығырықтан шығу үшін штатты гуманитарлық сала мамандарымен толықтыруға мәжбүр. Бізде кәсіби мамандар жетіспейді. Нақты кітапханашылар жоқтың қасы. Міне осыған байланысты аталған мамандық иелерінің тапшылығы байқалып отыр. Бұл салаға белсенді, қабілетті жастар келгенін қалаймыз. Өйткені қазіргі кезде кітапханаларда негізінен орта жасқа келгендер жұмыс істейді. Қалалық балалар кітапханасының оқырмандар саны 45 мыңнан асады. Оларға небәрі 7 маман қызмет көрсетеді. 2 жұмыс орны бос. Жастар келгісі жоқ. Мұндағы қызметкерлердің жасы 40-тан жоғары. Зейнет жасына тақағандар да бар. Бүгінгі күнде кітапханаға жұмыс істеуге жастар келседі. Бір-екі ай істейді. Сосын бір-екі айдан кейін алатын қолымызға жалақы аз, жұмыс көп істеу керек деп жастар тұрмайды. Кітапханаға жастарды тартудың нақты бір бағдарламасы жоқ. Мәдениет саласы қызметкерлерінің еңбекақысын кезең-кезеңмен көтеру міндеті азда болса үміт отын жаққандай. Келер жылы ол 26%-ке өспек. Мағауия Қалиев, Ермек Мұхамедияров, Қостанай, Хабар 24.